Kün yaxşı olsun, sıylı telekaroşılar. Eferde Qarasha Şerkeş telekampaniyasının Noğay bölügü, studiyada Dinara Kaçiyeva. Beremiz soñğı xabarlar. Республикамыздын жердинде квадрокоптер аркылуу төрөлдөр салмагы болодулар. Ногай муниципал районунун ветеринарлык службасы өзүнүн кесипчилик байрамын белгилейт. Республикамызда айрым от шууга каршы режим билдирилген. Qarasha Şerkeş Respublikadın Ökümet Avtoinspekciyasının kuluqşıları kvadrokopterin yardımından endigisi ştraflar salmağa boladılar. Bugünlerde bizim yurtumuzda kvadrokopter amalıman yollarda profilaktika kuluqlar baradılar. Tolı xabar bizim aldıdağı reportajda. Ресей Федерациясында йылдан йылға йолларда болатан бәле қазалардың саны өсіп барады. Соның үшін фото видео регистраторлардың сапады да түрленеді. Олар игіленеділер. Ама енді бүгінгі заманға келісі алатылар деп квадрокоптерлер саналадылар. Олар федералық регион йолларында күзет шығып, дұрыс ермен мәшінлерді суретке видеоға аладылар. Йоғардан олар йол ерудің әлін қауфлыққа ұшатқан көліктің номерлерін ДПС инспекторларына ебереділер. Олар өз суретіне күнәліді яуапқа тартып, штраф саладылар. Квадрокоптер оказывает нам очень посильную, неоценимую помощь в... Квадрокоптердің бізге ететін жәрдемі бек мәнелі. Адам көзімен көрмеген затты ол көреді, ем соғып алады. Біз оларды ендігісі жиі қолданамыз. ГИБДД-дің құлықшылары жолда бәле қазалар не заттан болатағын тергеп тұрадылар. Енді жиі машиналар қарсы келетін көліктің алдына шығадылар. Сосы жорық бұзылмас үшін квадрокоптерлердің жәрдемі керек болады. Квадрокоптер ұшқан вақытта инспекторлар олардың берген кадрларына қарап, қайырды қайда йорық бұзу болғанын белгілейділер. Техника йорықты бұзуды көрсе, оны соғып алады, ем дискте қалдырады. Машинның номері маркасы дұрбатта қалады. Автоинспектор дұрбатты машинның иесіне көрсетіп, оны жауапқа тартады. Көбісінші көліктердің иелері жол жүру жорығын бұзадылар, айлақ шалт жүргенлері мен ем яды яяу келе тұрған адамдарға жол бермеумен. Келекте квадрокоптерлер яяу жүрген адамдар жорықты бұзғанларында соғып алайықлар. Фарида Сидахметова, Альбина Ламкова, Расул Бердиев, соңғы хабарлар. Биылдың 30-шы тамызынан алып, республикамызда айрым от шууға қарсы режим білдірілген. Сонымен байланыста йұртымызда табиат от шығулары еге боладылар. Сондай әлде яшаушыларды оттан, бале қазалардан сақлау мұратта Адегехабл Эмноғай муниципал районлары ара от шығуға қарсы көз салып, эм профилактикалық бөлігі қайдай құлықты бардыратаны ақында алдыдағы беруде. Сары тамыз айының басынан алып, ауада күндердің ыссылығы 40 градустан артады. Сонымен байланыста йұртларда от шығулардың саны да көбейген. Айтпаға сіліктен даңылларда құрыған өліндер янадылар. Сондай болып, қоқылықларды яқпаға емотты қараусыз қалдырмаға ярамайды. Законды бұзушылар административлік яуаплыққа тартыладылар. От шығуларды болдыртпау, адамдардың саулықларына мүлкілеріне зарар келтіртпес үшін, Адегехабл эм Ноғай муниципал районлары ара от шығуға қарсы көз салу эм профилактикалық бөлігі яшаушылар арасында аңлату құлықларды бардырады. Әдеттен тысқары әрекеттерді болдыртпау ақында сол бөліктің басшысы Рахим Туркменов хабарлады. Бүгінгі күнде бізде операция урожай барады. Күн ыссы, көре таңыздай пожар опасный период. Содан себеп көп пожарлар болады. Қартап өлелер янады, онда выезжаттемыз. Қайдан білейім, үйлер янады. Икон нелер, әйелдерді, балаларды қарамасалар, сернікпенмен балалар ойнап, содан қайдан білейім, пожары болады. Замыканилер көп болады. Содан себеп пожарный лабораториямен бірге совместно неге бірге шығамыз да материалны жиып, нетіп, дальше уже меры принимаймыз. Елдің басынан қарасаң 45 выезд болған бізде. 45 выездтің 17-сі үйлер янған. Қалғаны полелер, нелер, қайдан икон мусорлар нелер янып, балаларын артынан сілейт етмеп қарап, қолларына затпын ойнайды, затпын ойнамайды, олар аңламайды. Екіншісі,
резетка тыкатлар. Там чайник тыкын кайдан билейм ит уткын эдикын и калдырадылар матып. Сонан себеп замыкание болма болдан да напряжение. И содан себеп пожар болады. Сотларды заман заман ман адамар карап бираз детальный болса ару болады да. Күнбегисы даже мне природа чыкканда да сак болуп отурмак керек. Берде бираз биреу көгөлөн ягаймайт, биреу бир зат ягаймайт, сонан анау яйылып кетет да, и адам аңламайт кайтып пожар болуп отуганын. Ой, касындагы бир үйгөне көшпө болуп, нетпө болуп, кайдам сонан себеп сак болуңуз деп айттым келеди халыкка. От тилсиз ял. Отпан ойнаган күйөр деген айтуулар акыйкатлайына да жашоо турмусун ашыклайдылар. Кеше күндүз демей сосу бөлүктүн кулукчулары айрым от чыгууга каршы режиминде өз кулукларын белсинди бардыратылар. От чыгуулар болдурулган жерлерге болжолунда жетедилер. Сакланганды Аллах да саклайды дегенче, жашоочулар да от чыгууларды болдуртпаш үчүн саклыкты тутпага керектилер. Асан Найманов, Динара Качиева, Олег Малхожев, соң хабарлар. Яңларда Карашай Шеркеш Республикасының энерго түзүлүсү өзүн 60 жылдык мерекесин белгиледи. Сосо тармактын кулукчулары менен расып олардын күндөлүк аракети менен таныстык. Узактагы 1963 жылда юртумузда Карашай Шеркеш электросетилер управлениеси түзүлгөн. 1965 жылда онун калыбында Черкесск кала электросетилери менен бирге Зеленчук, Карашай, Адыгехабл, МУЗ-Жегута район электросетилери курулганылар. Сонун санында Адыгехабл район электросетилери де икон тарыхлык жолду өткөн. Электросет бөлүгү Адыгехабл Ногай муниципал районунун жашоочуларын электроярык менен толусунча ажетилейт. Сосу тармакта көплөгөн жылдардын боюнда баленчи кесбили усталар билек туруп иштейдилер. Солардын бириси энергосбыт башчысынын бөлүгүнүн орун басары Арслан Кеслемесов да болот. Арслан Абдулкадырович Шантылайда өз кесибинин устасы. Мен да түшкөн 2012 жылда. Сонун бери мен на должности болот эмин. Өзүм мен инженер мен механик. Мында түшкөндөн соң окууга түшүп Саров деген университет токтолдум, энергетик болдум. Кулук ару, коллективибиз ару. Машалла көтөрүштү. Өзүн кулукларын ару биледилер. Болады төлөмитанарда болот, но аз биздин районда. Биз мына по республике алдыда барабыз. Борчуларыбыз аз. Борчулар болгонго да уведомление, претензия чыгарабыз, аша онсуз да болмайды. Ну заманда төлөйдү, сөндүрбөйбүз көп адамдарды. Барабыз алдарына. Сүйткөндө төлөөлөрдү ийүү боюнча бөлүк республикабызда алдыда алып барат. Эки райондун жашоочулары да колдонулган электроярык буюмдар үчүн төлөөлөрдү Адыгехабл реслерине Эркин Калк аулуна бара жаткан жердеги мекенге барып болжолунда этедилер. Биринчи, экинчи орундарда барабыз. Республикада 11 район ичинде сүйтип барабыз. Биринчи, экинчи, үчүнчү мекемелерде сүйтип орундарда барабыз. А мына кулукчуларыбыздын саны жетсем, эки район. Саны бар, бар эки район, Нагайский районунда, Адыгехабльский районунда да 70-ге жуук адамыбыз бар биздин. Общий РСТО, энергосбытовойда биз 12 адам болабыз. Участкаларыбыз бар биздин эркин калкта, ЦОК деп айтабыз, Центр обслуживания клиентов. Мында да кассамыз бар, онда да кассамыз бар. Почтада квитанциялар аракеттенебиз, почтада төлөмдө болот. Ошол эле приложениялар бар телефондон. Все онлайн. Онда да көп адамдар төлөйт сүйүп. Ысы, суук демей, жылдын кайсы чагында да жашоочуларды электроярык менен үзүлгүсүз ажетистелүү ниет менен өз аракетин баленчи жылдардын боюнда Икон Калк аулунан диспетчер Абдухамид Туркменов да жетимисле индирет. Онун атасы да сосу бөлүктө көп жылдарды каныгысылы иштеп, сый өрмөткө жолуккан. Атадан көргөн ок юнар дегенге үсап, болумлу замандасыбыз Абдухамид жашоодо али яслайынан алып ата жолун сайлаган эми сол зат үчүн бактысына ыраазылыгын билдирет. Мен мында иштеймин 81 годдон берди. Яны башчысы февралда биринчи күнүм чыккан көрүнөрүм кулукка. Ким буңу дейм иштеймин. Бир якада тайган жокмун. Отпускке чыгаман, отпускеден куру кулукка. Все. Башка мен бир жерде да кулук өткөн жок. А мына диспетчердин кулугу резетке незат менен байланышты? Диспетчердин неси болады мына базар күндөр. Биз начальство, биз главный инженер. Вопросторду биз решетебиз. Бир бир населенный пункт, без света есть я. Нети, дежурный монтер, водитель бар. Экөөбүз кеңесип, разные переключениялер этип, сол населениеди сол шалт арадан под напряжением салмага, адамдарды кыйнамаска салсамыз. Күн жана азырленебиз, кажи подстанцияларды ремонт этилет. Кабелдер ауыстырабыз, сырлайбыз. Ну, проходной изоляторлордун көтөрүп атында менять этип азырленем кыска.
күннен күнге барады қолымыз. Менің атам құлап өткен мында 49-й годтан берді 41 жыл өткен. Мен соң бастапа мацады енді алып, ақым келден заманы келдім. Қиын да болды ше, көп қиындықтарды көрдім, яяу дүйірдім, о заманда техниканың ең заманы. Көп қиындықта көрдім, амалсыздан атамның көзіне қарадым, қалдым мында. Олар шынтысы мында адамдардың яшауын ярық етпеге шалысадылар. Асан Найманов, Алек Малхожев, соңы хабарлар. Білімлендірудің мектеп системасын яңырту. Үкіметлік программасының қалыбында сөйлегі заманда республикамыздың юртларында ортақ білімлендіру мектеплерінің ремонт құлықлары соңына еуқылайдылар. Қызылтоғай ауыл мектебінің меканда капитал ремонтының барысы ақында толы білдіруде. Оқу білім азығы, білім нәсіп азығы, оқу білім бұлағы, білім нәсіп шырағы деген айтулар емтақпақлар сөзсіз де білімнің адамның яшауында айрым мәнелі орынды тұтатаған ақында ашықылайдылар. Сол сөздердің ақиқатлығын мектепке келселер балалар да елларман иғанлап басылайдылар. Мектеп дегенің адамлерді ярақлыққа шығарушы отан болады. Қызылтоғай ауылының мектебі де халқымыздың яс арқаларын білімлендіру дүниясымен айқастырып келеді. Сөйлегі заманда мектепте капиталдық ремонт бардырылады. Мектеп басшысының борышларын толтырушы Салимат Кумратовадың беркіткенінше, білімлендіру отанында ремонт құлықлары биылдың көкөгайында басланғаннар. Ремонт қалыбында меканның ішіндегі емтісіндағы іргелері, табаны, есіклері, терезелері, мүлкі, алат садақы яңыртыладылар. Тұтаслап айтқанда, күнделікте мұнда құлықлар қайнаулы әлде озадылар. Қызылтоғай школының ремонты апрель айында басланған. Онда ауыстырадылар шырақларды, школының тысындағы ремонт етеділер. Ішінде трубаларды, батарейлерді сауай ауыстырып, сауай яңғыртадылар. Школада 9 класс бар. Онда 27 оқушы бар. Орды оқытады 8 оқытушы. Школының тысындағы брусчатка сетілік, ограждение сетілік, школының ішінде потолокты ерін заливат етіклер. Міне оқу елі басланады, біз школда яңы, ярасық мектепте оқиық біз деп сенеміз. Сөйлегі заманда мектептің тысын көркілендіру бойынша құлықлар соңына еуқылайдылар. Бадырятшылар заманларының бір тақиқасында бос ебермей, құлықларды белсінілікте бардырадылар. Енді болса, яңы оқу елінде ауыл балаларын яңғыртылған білімлендіру отаны елгі палаяқ, емьяны мектептің іші күлкі қуанышқа толаяқ. Асан Найманов, Алек Малхожев, соң хабарлар. 2014 жылдан алып, әр ел сайында сары тамбыз айының 31-ші күнінде республикамызда ветеринарлық службасының құлықшылары өзлерінің кеспілік байрамын елғадылар. Ноғай районының ветеринарлық службасында әрекет ақында алдыдағы беруде. Үкіметлік ветеринарлық службасының бас борышы малларды юқпалы маразлардан сақлау, емлеу профилактикалық ветеринар санитарлық амаламаларды ұзғару болады. Да сосы служба күнделікті айлақ пайдалы емяуаплық лұқты бажарады. Республикамыздың Ноғай муниципалы районында ветеринарлық службасы 2007 жылда түзілген. 2010 жылдан алып, оның басшысы етіліп, халқымыздың орнындағы болымлы адамдардың бірісі Беки Кумуков беркітілген. Оның күш салуы мен емқайраттылығы мен бөлікті айлақ татым, емқұлық сүйір коллектив кепленген. Беки Мусабиевич ветеринарлық службада 38 жылдың бойында белсенді істеп келе жатыр. Ең алдымен іс-әрекетін Икон халқы ауыл совхозында ветеринар врачы болып басылған. Көп жылдардың бойында Ноғай районының ветеринарлық службасында өз кеспілерінің шынты ұсталар етімісілі құлығы теділер. Службадың басшысы Беки Кумуковтың қайратлығы мен Ноғай муниципал районының үртінде құлық үғары үйгінліқта бардырылады. Басшыдың кабинетіне бұйымларымен келетін яшаушылар дайымда икон разылықты білдіріп кетеділер. Район құрылғаннан басылап, біздің районы ветеринарлық станциямыз құрылды. Бізде яслар алдында біз Адихабельский район ішіндек, сол ветстанцияға кіретінік. Сөйле біздің өзіміздің Нагайский районына неткелі, организовать келе, біз Нагайский ветеринарлық станция құрылды. И сонда өзіміздің яслар көштілер. Ясларымыз көтер үсті бәрді құлық еткен,
возрасты келген үлкен адамдар, кулугун билген адамдар, көң озарсан адамдар. Озаттын бек арулугу да көп. Все-таки опытный адам, икон кулукту билген адамдар ару. Ну, башка жагынан карасаң, яс адамдар да кирсе ару. Яс адамдар кулукка кирсе, мен сөйлөгө өзүм кулукчуларымга айтып турам, сиз булайдан кетиптүрсүз, пока ар бириңиз өзүңүздүн ордуңузга бир адам азырлемейди. Яс адамды азырлеп, акыртын-акыртын нетселер ару болот. Биздин основной кулугубуз, юкпалы маразлар биздин районун территориясында болмасын деп айтпай керек. Ветеринардын кулугу маллардын, январлардын жашоолорун саулуклуу, эм насыплуу, а адамдардын жашоон сапатлуу эдип байланышлы. Сосу керектелген пайдалы кулукка алалыкты көрсөтүп, көплөгөн жылдардын боюнда мында баленче уста адамдар жетимисли аракеттелдилер. Ветеринардын кеспеси көп жөнөлүштүү, кең эм айлак жаваплуу. Ногай районунун ветеринарлык службасынын коллективи кишке экенине де, ауырлыкларга да карамай, онун аракетчилери кеше күндүз демей өз заманларынан санаспай кулукларын жетимисли бажарадылар. Беки Мусабиевич жылдар менен жыйган бай сулубу менен коллективдеги яз кулукчуларын да бөлүшөт. Районунун ветеринар службасында яз специалисттердин саны аз экени башчыды айлак да бектүңүл. Планда уже бөлүнгөн ар бир айда узагайларда биздин затетик затларыбыз белгиле. Биз билебиз. Мен келемин, мен как начальник ветстанции, мен Борис Хасанович Есенеев, главный врач. Вот, мен Борис Хасанович мынадай положение сөйлөп мынадай. Мына айга биз мына затлар жетекпиз. Он курсе, о биледи. Ашы, биз айдын соңунда найды кутулуп отчетту бергенле анайга дарилерди карап кай заман этиксин, согласовывать этип кайсы слода. Но биздин кулукта орусча айтканда кабинетный кулукту, конечно, многие көп зат неден яңгурдан, погодадан да зависит. Кайдай болор, яңгур жаабарбы, кар болорбу, потому что үйдөн кыдырып жүрүп этиледи көп зат. Жылдын жазлык эмкүш шакларында вакцинация этер үчүн олар лабораториялык тергөөлөрдү озгаруу үчүн маллардан кан алдылар. Ветеринар кулукчусу шынтысы менен кулугуна сахи карайтаган журагатлы өз кесибинин устасы болмоо керек. Сөйлөгү заманда кай бир илми да өрлөнүп барады. Ветеринарлык тармагында да сол зат ашык сезиледи. Неге десең, бүгүнкү ветеринарлык маалыматтар электрондуу алде кепленедилер. Мине сонда жеңил болмаган амасыйлы кулукту жашоодо янына якын көрүп сайлаган жердесибиз Борис Есенеевди. Мен мында ветеринарный кулукту баслаган басын аткорум объединениеден. Сонда кулукка мен 20 жыл башы. И анагаган мен мында ветеринарный эди станцияда мен Иконковский. Ну, Нагайский район несинде. Уже на ухрал калды. Сол мында кулугу дейм. Я биздин бас кулугубуз со малман байланыштуу. Орду сору аурушалар сору жардам этип, сору профилактика этип, сору бас кулугубуз мен неде адамдардын несин мен бизге келедилер. Ар адам өзүнүн несимен кыйыны менен кайдан малым ауырыйды, кайдан коюм ауырыйды, сыйырым ауырыйды, кайдан тавык бар. Сорго барып, сордун нелерин малын карап, сорго колубуздан келген жардамды этип, үйрөтүп, кайдан минтип этерсин, анитип этерсин, нитип асыраарсың, кайдан минтип малды сөйлөй, основной сөйлөмүнө клеш басталган сорду малды чыгарган заманда да карамай керек, сонун несин алим. И келген заманда да сону тешкерип карап киришпей керек несине орнуна. Ону малдын жүргөнүнөн да белгилүү болот, тынысагынан да белгилүү, кайдан несимен да сүт берет анда болсо сүтүнөн да белгилүү болот. Кан сийеди, кайдан температурасы көтөрүлөдү. Соларды карап, соорду тешкерип жүрсөлөр. И заманы менен айтылса бизге, а то бир кесектер бар бизде 2-3 күн өзү карайт да, болмаса уже бизге келет. А бизге келсе уже ол жардам жетпей, күчүбүз жетпейт. Ветеринарлык службасы малларды түрлү маразлардан саклоо үчүн
Бұл жалында вакцинацияларды ендіреді. Медицина адемді, ветеринария адемшілікті емлейді дегенше, службадың құлықшылары дайымды өз үстілерін йоғары ұйғынлықта нызамлы бардырадылар. Асан Найманов, Мухаммед Ашыбоков, соңы хабарлар. Халқымызда бұрыннан алып бай саниаты, әдәбияты, емтілі бар. Сол ата бабалардан қалған асабалықты сақлау мен арқадан арқаға еткеру мен ершілер, бақшылар кәрлейділер. Сондайлардың бірісі Дагестан Республикасының Ноғай районының орталығы Тереклі мектеп ауылынан Еділ Аджибаев те болады. Еділдің атасы Анвар Аджибаев Сражин Батыров атлы балалар саниат мектебін басшылайды. Атадан көрген оқиынар дегенше Еділді яшауын өнершілікпен байланыстырған. Сөйлеу заманда Астрахан қаласының үкіметтік консерваториясында оқуын бардырады. Тенеулерде Еділ Қобан бойында яшайтаған ноғайлардың мұтылып баратырған сырлаяқ деген ерін домбыраға көшіріп янландырған. Тамыз айының 19-ында Аштархан областында шел батырлары деп аталған Ноғай халқы ара еркін күрес бойынша сынасулар оздылар. Бұл олар Россиядың батыры Рафик Қадырболатовтың Емігітлік орденімен сауаланған Азамат Бердиевтің соныман біргесіне туған ерді қоршалау үшін батырлар шеянларын берген бізім әскершілердің естеліклеріне бағысланған еділер. Бұл бұл сынаслар 15-ші кере озғарылдылар. Бұл икон терен манелі амаллама қалай озған ақында біз келек берулерімізде хабарлармыз. Бүгін болса, озған елларда шөл батырлары қайтып өткенлер ақында ескерек боламыз. Толы хабар бізім корреспондент Фарида Сидахметовадың көрсетуінде. Бірінші кере шөл батырлары деп аталған еркін күрес бойынша Ноғай халқы арасына сулар 2006 жылда Дастанның Ноғай районында өткенлер. Бұл проект Бекмұрза Құдайбердиевтің ұйғынлауымен басталған. Ембыл 15-ші кере озады. Сосы елардың ішінде шөл бәтірлері тек спорт сынаслары болып қалмай, Салай Ноғай халқымызды біріктірген, оның маданиятын, емсаниятын өрленуін өстірген амаламаға айланғанар. Бірінші сынасларда қатынасқан яс күрішілер бүгін атларын Салай дүнияға Емгевропа айттырған чемпионлар болдылар. Біз ол күрішілерімен, ем олардың тренерлерімен де шынтысыманда өктімсіме боламыз. Бірінші сынасыларды дайымлық төреші болған айтылған тренеріміз Ноғайстан спорт мектебін ұйғынлаған Халил Кумратов, ем оның тербиян алынушылары. Токиода Олимпиадада қатынасқан Юсуп Батырмұрзаев, Ноғайлар яшайтан түрлі регионлардан шыққан зейінді спортсменлер шөл бәтірлері спорт байрамының дәрежесін биікке көтергендер. Ноғай халқымызда енді біздің батыр яслар бар. Міне биыл 21-ші жылда Токиода олимпийский игры болақ. Онда біздің история вообще Ноғайда болған жоқ. Никогда бір елде де мына Европа дегендерді икон бірінші кере болған біздің халқымызда. И мына екі батыр деп айтқым келеді, ана олимпийский игрыда выступать етіктілер енді Альберт Батыргазиев и Юсуп Батырмұрзаев. Юсуп Батырмұрзаев Қазақстанға күресік, ол вольный борьба, ол да Ноғайяс біздің Сулак ауылынан, Дагестаннан. Альберт Батыргазиев бокстан выступат етік олимпийский игрида. Бүгін үлкен сүйініш, қуаныш ел бізге айыл Ноғай халқымызға. Түрлі елдерде шөл бәтірлері сынаслар Дағыстанда, Қарашай Шіркеш, ем Шешен республикаларында, Ставрополь краянда, ем Аштархан областында оздылар. Қарашай Шіркеш республикадан барған елма команда бұл сынасыларда көп ері ең ұшы болып шыққан. Бұл діретке көрі шөл бәтірлері Аштархан областының Қарағалы ауылында оздылар. Бізім республикадан еркін күрес бойынша команда ем яс ерші Арсан Суюнов амаламада қатынастылар. Спорт байрамы қалай озған ақында бізім келек беруімізді қарама боласыз.
Фарида Сидахметова, Расул Бердиев, соңғы хабарлар. Мен бүгін сізбен аманласамын, яқшылықпен қалыңыз. Алдыда сізді күн әлі ақында білдіру сақлайды. Бүгін сары тамбыз айының 21-де Қараша Шекеш Республикада ыссылық тұрады. Күндіз ауа 33 градусқа дейін көтерілейік. Кеште 17 градус болайық. Черкес қаласында күн ашық ыссы. Күндіз 33 градус ыссылық, кеште 17 градусқа дейін түсейік. Ноғай районында күн ярық ыссы. Күндіз ауа 33 градус болайық, кеште 17 градусқа дейін түсейік.